Түркістан облысында бала тәрбиесіне немқұрайлы қарайтын 243 отбасы есепке алынған. Жыл басынан бері жүргізілген түнгі рейттердің нәтижесінде 3402 жасөспірімнің үйден тыс жерде жүргені анықталыпты. Сондай-ақ 142 кәмелет жасқа толмаған балалар ойын-сауық орындарынан табылған. Тиісінше тәртіп сақшылары 68 мекемеге және олардың ата-аналарына әкімшілік хаттамалар толтырыпты. Айта кетейік, өңірде жастар мен жасөспірімдер арасындағы құқық бұзушылықтардың алдын алу мен жолын кесу мақсатында жасөспірім, түнгі қаладағы балалар және жасөспірім және жауапкершілік жедел профилактикалық іс-шаралары өтіп жатыр. Жасөспірімдермен жасалған қылмыстардың саны өсуі байқалып отыр. Кәмелетке толмағандар арасында ең көп ұрлық қылмыстар болуда. Қылмыстардың жалпы 40% құрайды. Жасөспірімдер қылмысқа бару себебі әлеуметтік теңсіздік, өзінің арасындағы басқа да балаларға еліктеп қымбат ұялы телефон немесе сәнді киім алу және тағы да басқаға ұмтылады. Ата-анасы бұл заттарды алып бере алмағандықтан олар атан қылмыстарға жасауға барады. Қылмыстардың 67% түнгі уақытта орын алып отыр. Талдау көрсеткендей, қылмысқа барғандардың басым бөлігі бұл мектеп оқушылар. Осыған байланысты ата-аналардың назарына жазғы демалыс кезінде балаларыңызды қайда жүргенін қадағалап, түнгі уақытта сағат 22-ден таңғы 6:00-ге дейін өз беттерінше үйден тыс жерде болуына жол бермеңіздер. Себебі осы уақытта балаларыңыз қылмыс жасау немесе қылмыстың құрбаны болуы мүмкін. Егер де балалар ата-аналарымен басқа да заңды өкілдерсіз шектеу қойылған түнгі уақытта жүрген анықталса, әкімшілік кодексінің 442-бабымен жауапкершілік қаралатынын ескертеміз.